Алматы облысының әкімі Кеген ауданының бір топ инвесторын қабылдады. Кездесуде тараптар аймақта қолға алынып жатқан жобаларды талқылады. Бұл балық, ет өндіру нысандары, шағын гидроэлектростанциясын салу, осы арқылы жүзден аса жаңа жұмыс орны ашылады. Ол үшін алдымен жер телімдерін дұрыс қарастыру керек. Басқосуда көтерілген сұрақтар бойынша жауапты мамандарға тапсырма берілді. Марат Сұлтанғазиев бұл мәселелер экономикалық тұрғыдан оң шешімін тапса, әкімдік тарапынан қолдау көрсетілетін айтты. Сондай-ақ атқарылатын жобалар бойынша заңсыздықтың алдын алу керектігін де жеткізді. Энергетика же не трудный канал, сразу поставлен себе лес. Энергия бережу жильдерне послушный техникал, шарт, ауды, кәсіпкерлік және индустриалық инновациялық даму басқармасымен бизнес қолдау мен дамыту аясында инженер жерлерді жүргізу мәселесін қарастыру. Мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасымен трансформатор зауытының құрылысы жобасы қажетті құжаттарды алуды қарастыру. Тапсырамыз.